Ескерткіш тақтайшасы Қорғасын зауытының бастауыш ұйым төрағасы Тұрдалы Усмановтың бастамасы бойынша орнатылған. Жаңа ескерткіш тақтайшасының құрылыс жұмыстары бір айда аяқталыпты. Ол орын тапқанша кәсіпорында 31 жыл еңбек еткен ардагер қол қусырып отыра алмаған. 84 жастағы ақсақал қорғасыншыларды ұмыту мүмкін емес. Олардың әрқайсысы құрметке лайық дейді. Герой Советский Союза Асан Мамутов. Жұмысқа осы жерден зауыттан кетті. Герой болып қайтып зауытқа келді, зауытты істеп шықты. Пенсияға шыққан екен, совет министрінің мүшесі болды. Қалада адам атына бір көше бұнамын берексек, кімдір қойып, Асан Мамутов дейді, ол басқа адам атасы. Бір бай баланы атасы. Бізі сонда көше бардып, көше бермей отыр. Естеріңізге сала кетейік, Шымкенттегі Қорғасын зауытының алдында орнатылған шағын мемориал дәл жеңіс күні қиратылған болатын. Оны вандалдар талқандап кеткені ұзақ талқыланды. Кейін мәселеге қала әкімдігі, Абай аудандық ардагерлер кеңесі және 5-ші мектептің ұжымы нүкте қойды. Олар бірігіп, ескерткіш тақтайшасын қалпына келтіруде белсенділік танытты. Мемориал памяти Свинцова. Қорғасын зауытынан соғысқа аттанған азаматтардың есімін біздің өскелең ұрпақ білуі тиіс. Жаңа оқу жылында ашылатын ескерткіштің күтіміне өзіміз ұстаздар ұжымы және оқушылар ат салсамыз. Бейбіт өмір үшін шайқасқан жерлестеріміздің ерлігі ұмытылмас, мәңгі есімізде қалады. Ер есімі ел есінде ескерткішінің ашылу салтанатына Қорғасын зауытының ардагерлері, соғыстан оралмағандардың туыстары мен мектеп оқушылары қатысады деп күтілуде. Салтанатты жиынға Ресей Федерациясының Қазақстандағы елшісі де арнайы шақыртылмақ. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Саид Ахмедов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.